Қазақстандағы бауырларым, қолымыздан келгенше көмегімізді аямаймыз. Қазақстандағы болып жатқан табиғи апаттан хабарларыңыз бар. Қолдан келгенше көмекті аямайық, құрметті жолдастар. Құрметті бауырларым, бүгінгі күндегі жиналған мынау заттар мен ақшалардың барлығын есебін бермекші болып отырмыз. Тонна тонна майлар, күріштер, макарон, лопата, қайық, резиновый етіктер, матрас, көрпе, көрпешелерге дейін таярладық. Сенбі күні жолға шығайын деп отырмыз. Қостанай облысы, Қостанай қаласында, құда қаласа, ұшырасып, сіздерден хабар алмақшымыз. Өзбек, қазақ бір туған.